Ассаламу алейкум, қадырменді көрермендер, құрметті студия қонақтары. ТДК 42 телеарнасының тікелей эфирінде жастар интерактивті ток-шоу «Біз болмасақ, кім болмақ?» және оның жүргізушісі мен әдеттегідей Ершат Жаскелеңұлы. Құрметті көрермендер, жақында парламент сенатының жалпы отырысында ойын бизнесі мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасы халық қалаулыларымен бірінші оқылымда мақұлданып, екінші оқылымға жіберілген болатын. Нақтырақ айтқанда, бұл құжаттың ішінде электронды казиноға тыйым салу, ойын бизнесін өрбіт отырған адамдарға салынатын салықтың санын өсіру, сондай-ақ букмекерлік кеңселердің жұмысын реттеу, интернет-казино және электрондық казино ұйымдарының ара жігін ажырату мәселелері толыққанды қарастырылған болатын. Оған себеп, қазіргі таңда біздің елімізде осынау букмекерлік кеңселерде немесе басқа да ойындарда ойнап жүрген адам баласы қоғамға өзінің көптеген кері әсерлерін тигізуде. Нақтырақ айтқанда, олар осынау құмар ойындар үшін табыс табу кезінде өздерінің ата-аналарын туыстарында құрбандыққа шалуда. Соның ішінде ең өкініштісі біздің жастарымыз басым көрінеді. Сондықтан да, қадірменді көрермендер, бүгінгі біздің ток-шоуымыздың да тақырыбы да осынау болмақ. Нақтырақ айтқанда, құмар ойындарының салдары мен зардабы. Құрметті көрермендер, егерде осынау сұрақтар бойынша сіздердің қояр сұрақтарыңыз немесе сауалдарыңыз жалпы бастан өткен оқиғаларыңыз болса, көгілдір экранда көрсетілген номерге хабарласуларыңызға болады. Біз сіздерді тағатсыздана күтетін боламыз. Олай болса, құрметті студия қонақтары, баршаңызда бүгінгі біздің ток-шоуымызға қош келдіңіздер. Алтын уақыттарыңызды бөліп, осынау ел болашағы деп, жастардың мәселелері деп, өздеріңіздің ойларыңызбен бөлісуге келгендеріңізге мың да бір алғыстарымызды білдіреміз. Жалпы, баршамызға да белгілі, қазіргі таңда біздің Қазақстан Республикасында бұрынғыдай 10 жыл бұрын казиноға емін-еркін кіріп, құмарлы ойындарды ойнауға толықтай тыйым салынған екен. Жалпы, оған мүмкіндік жоқ, себебі оған заң бойынша тыйым салынды. Сондай-ақ, ойын автоматтары да оның ішіне кіреді. Алайда соған қарамастан, оның орын басатын қазіргі таңда көп деген букмекерлік кеңселер мен және де халық арасында кено, яғни дәл сондай ойын автоматтары пайда болды. Қазір соған құмар ойындарда өзінің табыс көзін табу мақсатында басымен кеткен көптеген жастарымыз басшылық екені баршамызға да аян. Жалпы мамандар дейді, бұл дертке лудомания деген ат қойған екен. Яғни лудомания деген сөзді аударғанда бұл ойыншы, ойын ойнайтын адам дегенді білдіреді. Жалпы сіздердің ойларыңызша біздің тұрғыда құмар ойындарға деген көзқарастарыңыз жалпы біздегі жастардың арасындағы осы құмар ойындар дегенге басымдылығы қандай деңгейде? Раймек мырза, өзіңізден бастасам. Ассаламу алейкум бәріне. Жалпы бұл тақырып бойынша құмар ойындар деп жатамыз, оның анықтамасы әртүрлі. Өздеріңіз білетінде, жаңа айтып кеткендей, бұған дейін елімізде казино ойындары болатын. Осы казино ойындары белең алған кезде халық одан зардап шегіп, осы үкіметке басшылыққа түрлі арыздар түскеннен кейін оны мәселе ретінде қарап, кейін әрбір қаладан ол ойындарды жауып, тек қана бір қалаға немесе бір жерге ғана ойнауға рұқсат етілген болатын. Жалпы республика емес, ол нақтырақ айтқанда Қапшағайда. Қапшағайда мысалы айтып баратын болса. Бірақ бұл қалай ізін суытпай осы спорттық ойындар келді. Жаңа айтып жатсыз, кені деп, ол кені білетін болсақ, кейіннен келген нәрсе. Оған дейін бізде спорттық ойындарға бәстігу деп аталатын ойындар болды. Яғни бұл елімізде спорт ойындарының қатты белең алғандықтан сол спорт ойынға құмар ететін жандар, жалпы спортты жақсы көретін адамдарға бір мотивация ретінде өзінің сүйікті командасына бәстігу ретінде олар басында ашқан болатын. Басында зиянсыз көрінген бұл ойындар жалпы қазір белең алып, оның түр-түрі пайда болды. Өздеріңіз көретінде, қаламыздың өзінде осы соңғы 2-3 жылдың ішінде көптеген құмар ойындарының түрлі атауларымен, жаңа жылтыратып қойған түрлі вывеска дейміз, жаңа көріністерімен, жарнамаларымен адамды баурап алатындай дәрежеде олар қазір ашып тастады. Жасырын емес, жастар соның арасында өзіміздің құрбы құрдастарымыз, жалпы осы буын қазір келатырған 21-ші ғасыр дейміз ғой, соған белең алып, соған қалай запретный плод всегда сладок дейді ғой, соған дәмі татып, соған қазір келіп жатырмыз. Енді басын ашып қарайтын болсақ, бұл мәселе күрделі мәселе, себебі әрбір қоғамды, әрбір елді құрту үшін ең алдымен оның жастарын, өсіп жатырған буынын құрту керек. Ел болашағы жастарда деген. Ел болашағы жастарда деген. Осыған байланысты ойлаймын, қазіргі бұл құмар ойындарының, бұл жалпы құмар дейміз, біреуге басқалай дейтін шығару, әркімнің өзінің әртүрлі ойы бар ғой. Бұл зияны көп пайдасынан. Пайдасы бар шығар оны ашып отырған адамдарға.
Бәрекен, рахмет. Жалпы, психолог мамандар дейді, бұл құмар ойындарға тәуелділікті адам баласының, мысалы, ішімдікке, алкогольдік өнімдеріне, немесе нашақорлыққа тәуелділікпен тең-бе-тең деп айтқан болатын. Осы орайды біздің де студия қонағымызда психолог маман Сұлтан Мырза қатысып отыр. Жалпы, сіз осынау тұрғыда не айта аласыз? Тәуелділік бойынша, соның ішінде жастарымыз. Иә, тәуелділік бойынша дегенде, бұл да өзіңіз айтып отырған нашақорлық алкогольді ішімдіктерді пайдалануы тең келеді. Яғни сол осы кезде бәстігі дейміз жаңа айтып отырқ қой, адам белгілі бір күйге енеді, адреналин алады дейміз. Осындай жағдайды жаңа қайта бастан кешіру үшін ол алдымен солай барады. Ары қарай осы күйді үнемі бастан кешіру отыру үшін осы жағдайларға үнемі ұшырап отырады. Ары қарай жаңа өзінің қалтасында барын жаңа азғантай ақшасын тігіп ары қарай көтерем, сонда нәтижемен тігіп отырады. Мысалы, не себепті адам баласы оған барады? Мысалы, психологиялық тұрғыда қарағанда, қалтасындағы мысалға көлікке бір жанар жағармай құйғатын, мысалы, мың теңгені барып, осы ойындарға салып жататын адамдарды, мысалы, өз басында бірнеше мәрте кездестірген болатын. Сонда олардың адам баласының ойлау қабілеті, мысалы, психологиялық тұрғыдан ауытқушылық пайда бола ма? Жоқ. Мысалы, айтып кететін болсақ, ол әртүрлі себептермен барады. Біреуі таныстарымен ілесіп барады, біреуі жаңа алыс жақындарынан естейді, сондай нәтижелермен немесе жаңа біреуі айтып жатырмын ғой, қалтасындағы біраз ақшасын ары қарай көтерем деген себеппен барады. Осы себептер арқылы барып, оны ары қарай құмарлыққа қалай түскенін байқамай қалады. Сол себепті осындай нәтижемен барады. Ал сол құмар ойындарға мысалы тәуелділікті жою мүмкін бе жалпы? Бәрі де мүмкін, алдымен мақсат айқын болу керек. Ол, яғни адам баласының сана сезіміне түсіндіру керек. Бұл біреудің көз табысы, яғни сенің көз табысың бес, сені алдау арқылы басқа да бір кәсіпкерлерім, мысалға, сол автомат ойындар арқылы, мысалға, букмекер кеңселер арқылы өзіне пайда тауып отыр. Соны, мысалға, әшкерлеп адамның, мысалға, сана сезімін түсіндіру керек. Дұрыс айтып отыр қой, белгілі бір нәтижені ұтқанша дейін ол деген қаншама қаржысын береді. Аржағын ойламайды дейсі, мысалға, ол жеңілгенден көрі ұтқанын басын көріпті. Мысалға, қалтасында біраз арақ тейіне болды, оның көтеріп алып делік. Ары қарай тағы да кішкені ұтылып қалса, мен жаңаға ұтқан ақшасы мен есептейді. Ол деген қалтасында бар ақшасы мен алдыңғында ақшасы мен есептемейді, ұтқан ақшасы мен есептейді. Осы көлемде жаңа ұтылдым деген себеп пайда болады. Ол ұтқанын өзі ұмытып кетеді. Алайда бұл қателік ой. Иә, қате ой. Бәрекелді, көп рахмет. Тағы да тақырым жалғастырсақ, жалпы бұл тұрғыда біздің киелі кітабымыз Құранымызда не жазылған білу мақсатында? Мінекі бүгін бізде медресеміздің ұстазы, директорының орынбасары біздің мырзамыз Ержан мырза қатысып отыр. Жалпы Ержан мырза, біздің дініміз бойынша, біздің шариғатымыз бойынша құмарлыққа деген, жалпы соның ішінде құмар ойындарға деген тәуелділік, соған ақша жою, мысалға ата-анасын, қарындасын, туыс-туғандарын алдап, олардан ақша ұрлау, мысалға күнә ретінде саналады ма? Бисмилла, алхамдулилла, ассалату ассаламу аля расулилла. Әрине, дұрыс сұрағыңыз өте орынды. Мынау құмар ойыны жаңа анықтамаларын айтып бара жатыр. Біріншіден осы Құран кәрімде құмар ойын жайында не айтылған, соған тоқтала кетсек, Мәйда сүресінің 90-шы аятында Аллах тағала айтады: «Ей адамдар, иман келтірген адамдар, расында бұл құмар ойыны және ішімдік, маскүнемдікке апаратын ішімдік, бұлардың барлығы шайтанның ісі, шайтан араласып кеткен бір жағымсыз іс. Бұдан сақ болыңдар, бәлкім жақсылыққа жетіп құтыларсыңдар» деп. Әрі қарай аяттың жалғасында айтады: «Шайтанның сіздерді бұл іске түсіруіндегі мақсаты адамдардың арасында дұшпандық тудырып, бір-біріне ыза тудыру» дейді. Ал сіздер бұдан аман болыңыздар деп және Аллах тағала бұйырып жатыр. Демек, бұл шариғат бойынша құмар ойын тыйым салынған нәрсе. Енді Құран кәрімде құмар ойыны мәйсер деген терминмен келеді. Мәйсер термині қазақ тіліне аударған кезде құмар ойыны, негізі құмар ойыны деген термин жоқ, бұны кейіннен пайда болған. Бұдан да байқаймыз, қазақ бұрын құмар ойынын ойнамаған. Мүлдем білмеген десек болады. Себебі қандай да бір мәселе болса, оған қатысты термин болады. Ал бұл жерде термин емес, құмар ойыны деп екі сөздің тіркесін айтып жатыр. Екінші қазақ тіліндегі мағынасы, бұл маңдай терін төкпестен, жаңағы белі ауырмай, шаршамай, біреудің қалтасынан ақша табу, біреудің қалтасынан табыс табу, оңай жолмен табыс табу деген сөз. Ал пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бұндай оңай жолмен біреудің қалтасынан ақша табудан
қайтарып, мынандай оқиғасы бар пайғамбарымыз. Бір кісі жағдайым нашар, о Аллах елшісі, менің жағдайымды түзеп беріңізші, маған көмек беріңізші деп келгенде, үйімде не бар? Үйімде шапаным бар деп. Онда соны сатады да 2 динар табады. 2 динарға біреу 1 динарға балта сатып алды, 1 динарға арқан сатып алды. Сөйтті қаланың сыртынан отына келіп тасып сатты. Демек, бұл пайғамбарымыздың айтуы адам баласы жастар болсын, үлкен буын болсын, бұлар өз маңдай терін төгіп табу ақшаны, пайданы. Пайғамбарымыз тағы бір хадисінде айтады, адам өзінің байлығын қалтасында бар дүниесін кедей болмай тұрып қадырын білу керек дейді. Мысалы, құмар ойынымен айналысып жүрген адамдар көбіне жаңағы психолог маманды айтып жатыр, жастар ісі бойынша маманды айтып жатыр. Бұл көбіне адам кейде-кейде пайда тапқанымен көбіне ол ұтылып жатады. Көбіне ұтылып жатады. Сол ұтқан пайдасымен есептеп жатады. Бұл демек адам ол жерге былай өзінің ақылын жоғалтып, яғни не істеп, не қойып жатқанын білмейді және еңбек не екенін естен шығарып алады. Және енді ойынға келсек, құмар ойын деп жатырық қой. Енді қаза ойын ойнауға болмай ма? Барлық ойынға қарасақ, жаңағы спорт ойындарына, жаңа айтып жатыр, спорт ойынына бәс тігу. Мысалы, осыған келсек, қазақтар не ойнамаған ба ойын? Сонда деген қарасақ, енді ауылдарысы бар, қазақта бар, көк бар ойындар. Оларда да мысалы қарамаса бәс тігу болады. Кім жеңеді? Қарасаңыз, бұл жерде адам баласы сол көк бар ойнаған жігіт, ол білекті, яғни күші тасыған сондай бір ер азамат ішінде күші тасыған бір азамат болу керек. Сол кісі ғана барып жаңағы салманы алып қазандыққа салады. Бұл жерде біріншіден маңдайы терлейді, әрі денесі шынығады. Екіншіден жаушап қазақ сондай жаңағыдай қарулы әскер болған ғой. Жаушапқан кезде денесі шыныққан күйде болады. Міне егер ойындар осындай адам табиғатына жаңағы елге пайдасы болатын болса, онда болады. Онда ойнауға болады. Енді ойнауға болады. Бірақ та оған бәс тігу жаңағы. Бәс тігу жағы бұл шайтанның ісі, демек бұл күнә болып саналады. Рахмет, рахмет Ержан мырза, ойыңызды түсіндік. Жалпы енді соған қарамастан да біздің бүгінгі студиямыздың қонақтарында осынау букмекерлік кеңселерде ойнап ойнап табыс табуды ойлап жүрген жастарымыз бар. Мақсат, Ерлан, осы тұрғыда сіздер өзіңізді қорғау мақсатын жалпы букмекерлік кеңсе туралы, осынау құмар ойындар туралы не айта аласыз? Не үшін жалпы осыған барасыздар? Ассалаумағалейкум, біріншіден. Біздің осы букмекерлік кеңселерде мысалы, ол қалай болады? Қосымша табыс көзі болып келеді. Яғни біз студенттік кезден бастап ойнадым, ол несінде мен олдына бардым, бұлар азартқа әлде құмарлыққа түсіп кетпеу үшін емес. Мен жай ғана теннис спортын жақсы көремін. Ол теннис спортында мен өз жақсы білетін болғасын, әр ойыншының өз мүмкіндіктерін мен сарапқа саламын. И соған байланысты және анда коэффициенттер беріледі. Сол коэффициенттерге байланысты мен өзім қойдым. Букмекерлік кеңселерде мысалы ол мен айта алмаймын олардың зияны бар деп. Мысалы, кезінде 90-шы жылдардағы автоматтар, қолсыз террористтер деді ме, сондай бандиттер деп айтылды ғой. Қолсыз бандиттер. Олар деген программаланған заттар, жансыз заттар. Яғни оны адам бір адамды ұтпайтындай қылып жасап қойды. Ал мында енді спортта, спорт футбол көзі, теннис, регби, тағы да басқа спорт түрінде сіз білмейсіз ғой, онда кім ұтатын, онда баққа байланысты ғой, яғни сол команданың дайындалғанына байланысты және тәжірибесіне байланысты. Соған отырып біздер букмекерскілік конторларға баратындар өзіміздің ақшамызды сонда барып тігеміз. Яғни бұл жерде мен деген, яғни айтып жатсыз, психолог мырза да айтып жатыр, өзінің артын ойламайды, яғни тек қана табыс көзін ойлайды. Мен өзім барам несінде қанша ұтылуға дайын ақшам әзірлеп қоямын, осы ақшаны апарамын да осымен барып жоюға әзірмін. Яғни бұл маған тек қана осы яғни осы ақша жойылса мен өкінбеймін деген өкінбеймін деген мақсатпен сонда мақсатым бар сіз аузыңызда. Мысалы, сіз сол құмар ойыны ақшаны қайдан табасыз? Мен ойлаймын жалпы ойынға барады адамдар, иә, жастар болсын, негізі жастар деп жатырмыз, негізі көбі жастар, өздеріңіз байқап көрсеңіздер көбі жастар емес қазір бар ғой. Қазір көбі мына 40-тың беліне шыққан ер азаматтар, сол ер азаматтар, нағыз қазақтың ер азаматтар жүреді сонда. Өзім мысалы бармадым емес, бардым көрдім. Мысалы бар нәрсені көріп аналитика өзіме не жасағаннан кейін оны мен түсіндім да. Мысалы жаңа айтып жатыр бауырым да, жаңадан ойнап жатырған шығар, әлі білмейтін шығар,
коэффициент деп жатыр. Оның бәрі, мен ойлайым, оның бәрі былай тұрған нәрсе. Оның түбінің түбіне келгенде, жаңа соны ашып отырған адамдардың көзейтін, сен кім президент бол, сен деген жақсы бала бол, жаман бол, сендердің ақшаларыңды суырып алу. Көрдің бе, сен өзіңнің үйінен уже заранее дайындалып шықтың да, уже ұтылатын ақша, мынау мен заранее дайындалып шықтың, ал ұтылмаған жағдайда мен бұл көтерем деп. Сен ешқашан ойламайсың, ол мысалы менің оған дейін ең маңдай тер еңбекпен келген ақша ғой, ойламайсың, ол мысалы менің шәкіртақым ғой, немесе басқа нем ғой деп та. Мен ойлаймын, бұл қазіргі заманда көп мәселенің бірі ол жастардың жұмыссыздығы. Ол мысалы жастарға тиесетін болсақ, жастардың жұмыссыздығы. Соның кесірінен осындай жолға осындай жолға оңай нәрсе мысалы көрінеді, мысалы да оңай нәрсе тек алып кете береді, ал оның түбіне келгенде ол дұрыс емес нәрсе. Дұрыс емес нәрсе болғанда да ол біздер дұрыс емес деп мысалы өзіміз қасымызда жүрген қандас бауырларымызды, мысалы достарымызды ол мысалы төбелеп оларды алшақтату емес, керісінше оларға айтып, мысалы олардың ой көзқарастарын дұрыстап, ал мына букмекерлік кеңсені ашып отырған жаңа азаматтарды заң жүзінде бекітіп, оларды жауып, немесе басқа жерге көшіру азайтқан сайын мен ойлаймын оның эффект көп болады. Мысалы жастарымыз басқа нәрсемен шұғылданады, яғни қоғамы келетін кері әсері. Бірақ мен бір қорқатын нәрсем бар осы жерде, ай осы жабылғанымен орнына басқа бірден шығады, тағы да бірден ойлап тұрмын. Кешіңіз, сөзіңізді бөлейін де, мысалға әр нәрсенің екі жағы болады, жақсы жағы және жаман жағы болады. Неге мысалы мен футболды жақсы білсем, неге соны өзім жақсы жағынан пайдаланбасқа? Мысалға мен футболды жақсы білемін, Реал Мадридпен немесе мысалға қаяқ ПСЖ ойнап жатыр солай дедік та, мысалы мен білемін Реал Мадридтің қандай күш қуаты бар екенін, оны жеңетінін білемін, неге мен оны соны пайдаланып өзіме кішкене ақша жасай алмасқа? Солай мысалы сондай жағыда болады да адам, мысалы ол құмар ойын дегенде қалай түсіндіруге болады сіздерге? Беріліп кету емес, бәріне кіріп мысалға, иә, жақсы жағынан пайдалану да. Әр нәрсені жақсы жағынан пайдалану. Бір айтып кетсем, жақсы, сіз жаңа айтып жатсыз да, осы мен Реал Мадридті жақсы білемін деп, сіз осы кезге дейін күтіп жүресіз бе, әлде деген мен те бағым сынап көрейін деп тағы да басқа командаларға тігесіз бе? Жоқ, мысалы басқа да командаларға тігетін уақытым болады. Мысалы ол деген тек қана Реал Мадридқа емес қой. Жоқ, мен оны айтпаймын. Мысалы бұрынғыдай мен автомат ойындарына емес, немесе мен күнде барып түнімен ойнау емес, мысалы әрбір мысалы Лига чемпионов болады, сол уақытта күтіп мысалы, иә, өзімнің бір күткен командаларды тіп, мен футбол жақсы көрсем, футбол жақсы білсем, әрине оны неге мен өзім пайдаланбасқа жақсы жағынан? Мына жерде қарап отырсақ екі тарап пайда болған секілді, біреуі жақтайтын, біреуі енді барынша, яғни дарытап оны халыққа, халықтан алшақтату мақсатында. Енді қазіргі таңда мынау айтып жатыр қой, коррупцияға тыйым салу деген секілді, сыбайлас жемқорлық деген секілді, яғни олардың барлығы біреудің қалтасынан ақша табу жолы емес пе? Енді жастарымыз егер осындай, жаңа айтып жатыр ғой бауырымыз, мен Реал Мадридтің қалай ойнайтынын білемін, неге маған пайдаланып қалмасқа? Олардың былай айтқан солар себепті мен өзім пайдаға неге кенеліп қалмаймын деген секілді, пайдаланып қалмаймын деп айналдырмасқа деп отыр. Демек осындай түсінікпен кете беретін болсақ, ар жағында бізге коррупция жасау немесе біреудің ақысын жеу бізге оңай болып қалатын секілді. Жоқ, Гарекел, кешіресіз, сөздеріңізді бөлейін, сөздеріңіз өз аузыңызда. Тікелей эфирде біз көрермендеріміз хабарласуда екен, көрермендеріміздің сұрағын, сауалын тыңдап көрейік, ары қарай тақырып жалғастырамыз. Саламатсыз ба, тікелей эфирде сіз тыңдап тұрмыз, айта беріңіз. Саламатсыз ба? Саламатсыздар ма? Тыңдап тұрмыз, айта беріңіз. Саламатсыздар ма? Айта беріңіз, айта беріңіз. Қала тұрғыны боламын. Мынау осы кені деген құмар ойындар жөнінде айтайын дегенім. Осы жаңағы құмар ойындардың бәрін жауы керек сияқты. Неге десеңіз, ер азаматтарды қоя тұра бұл жерде қыз келіншектер ойнап жүрген фактілер бар. Бұл біріншіден жастар деп жатырмыз, көп жастар любой несіне кіріп қарасаңыз қанша жастар сонда отыр. Әлгі еңбек жалақысын үйіне апармайды, жаңа жанұясына өтірік айтып осындай осындай кешіктіріп жатыр жалақын деп айтатын фактілер де кездесіп жатыр. Сондықтан да мынау осы семьяның арасында бір ажырасулық деген фактілер де көбейіп жатқанға ұқсайды қазіргі заманда, тап осы құмарлық ойынға қатысты. Соны айтқым келеді, бұл індет жазылмайтын індет деп есептейді. Негізі игромания бұл ең жаман індет.
Бәрекелді, көп рахмет, ойыңыз түсінік. Менің естігенімше, Атырау қаласынан көрмейміз хабарласуда. Жалпы енді бұл тұрғыда, бұл букмекер кеңселерді, жалпы кен ойындарын толықтай жабу керек деп жаңа көрмейміз айтып қалды. Әрине, бір жағынан дұрыс, бірақ екінші жағынан жаңа біздің жастарымыз айтып отырғанша, екінші жағында қарастыруға болады. Мысалға, Ерлан мырза, бірден айтыңыз келді жаңа. Былай қарап тұрсаңыз, сіз айтасыз құмарлық ойын. Кен ойындарын ол жаба алмайды, және де букмекерскілер жаба алмайды. Өйткені олар біздің үкіметке, қазынамызға өзінің налогын, салығын төлеп жатыр. Несен, яғни, әрі Европа елдерінде де қарауға болады. Европа елдерінде, мысалы, Ұлыбританияда халқының тең жартысы тотализаторлық ойындарымен өмір сүріп жатыр. Онда деген, олар деген кәдімгідей өзінің үйінің бүкіл жалақысын жинаған онда апарып жатқан жоқ. Олар яғни өзінің сүйікті командасына, яғни әлде мысалы оқиға болып жатыр оларда герцогіне Кембридске. Олардың мысалы қазір олар бүкіл халқымен бәске тігіп жатыр. Қандай ат беріледі әлі туылмаған балаға мысалы. Оларды жалпы халықты немесе қыз бола ма деген сияқты бағыттарда ғой. Иә, сондай бағыттарда адамның ішінде. Яғни бұларда ол кезден бұрыннан бері дамып келе жатқан. Мысалы, кен ойыны тонау Қытайдың Великая стена дейміз ғой, ұлық қақпасынан бұрын пайда болған. Ол яғни осы кен ойыны сол ұлық қақпаны құрастыру үшін соны қаржаты бүкіл жұмсалған болатын. Ол кен ойын кезінде Қытайдың императорымен ойлап табылған болатын. Сол бүкіл өзінің қазынасын салығын көбейту үшін және де сол ғұндардан қорғану үшін қақпаны құру үшін. Яғни бұл жерден біздің үкіметіміз неге пайда көзін таппайды? Біздер мысалы, айтып жатыр, неше түрлі наразылықтар болады, отбасылар ары жарасып жатады дейді. Оны ол адамның санасы болмай ма? Мысалы, мен өзім зарплатам, мысалы, мен 50 мың дейік, ең бірінші бастапқы маман ретінде өзім табыс көзім. 50 мыңның мен мысалы неге 5 мыңын әлде 10 мың сол демалған кезде сол ставкілерге қойып өзіме пайда түсірмеске. Өзім білетін. Егер де барып мейрамханаға демалғанша, оның орнына үкіметке қосымша пайда таппағанша. Содан рахат ләззат аламыз дейді. Жаңа бауырымыз айтып жатыр ғой. Ұлы Қытай стенасы деп жатыр жаңа. Негізі ғұндардан қорыққаннан оны салды ғой. Ал біздің қазақ неге ондай стена салмады екен деймін де. Сонда оларда құмар ойыны болып, сөйтіп, демек халық әлсіреп кетіп, мынау ешқандай шындық ойын емес, ешқандай жаңа біздің көкпар секілді ойындарды ойнамай, сөйтіп өздерін қорғау үшін тек қана жаңағындай не салу үшін сол құмар ойынына салынатын болса, ондай бізге қажет жоқ. Біз батыр болған елміз. Ғұндар таудың халқы болған. Олар тауда жақсы жүре білген. Ал Қытайлар тау халқы болмағасын, таудың айна местностіде білмеген ондай қатты. Тауда мініп өмір сүріп көрмеген олар. Олар сол үшін де салған. Мысалы, сіз айттыңыз, көкпар ойыны деді. Көкпар ойынында, мысалы, яғни күш сынықсын, несесін, бірақ ана жерде отырған ақсақалдар және ақсақалдар тиіспей ақ қояйын, байлар, дәулетті адамдар, ақсүйектер отырған жоқ деді. Олар кезінде сол бәсі салмады ма еді? Ол кім дайындап, ол команда деді, топты дайындаған кім, оларға ақша алып келген және де осы ойын бәрекелді, ойынсыз тағы да тікелей эфир көрерменіміз хабарласуда, көрерменіміздің ойын тыңдап білейік, ары қарай тағы жалғастырамыз. Сәлеметсіз бе, тікелей эфирде сіз тыңдап тұрмыз, қандай ойыңыз, сұрағыңыз бар? Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Мына айтып отырғандай дәл букмекерский контора дегендердің түгелі жастарға теріс әсер етеді. Бұлардың бәрін жабу керек. Тегі махалляға оқшы ставка дейді, жеңіл ақша ешқашан ешкім бастаған емес, асырамайды да. Оның да ақшаның құлы болғанша алланың құлы неге болмайсыңдар, бір уақыт мешітке неге бармайсыңдар. Мына жерде отырып алып, егер де тіпті жағдайларың сондай кетсе, ақшаларын арғы бері шашқанша жетім жесірлерге не көмектесіп, не садақа бермейді, сол айтайын деген. Бәрекелді, көп көп рахмет, ойыңыз түсіндік. Сәуле ханым, сіз? Себебі қазіргі уақытта бұл өзекті мәселелердің бірі болып келеді. Менің ойымша бұл кеңселердің көбін жабу керек. Себебі бұл жаңағы жастардың арасында бұл тәуелділік, бұл жаңағы бұл ойындар, бұл бизнес. Бірақ бұл бизнес тек қана бұл ойындардың шарт мәнісін білетін адамдар үшін бизнес. Ал бұл жастардың жаңағы көптеген қаражаттарын құрту, бұл жақтарын ойламайды. Сондықтан жалпы қазіргі уақытта көптеген жастардың арасында, мысалға 18-23 жастар аралығында көптеген сол жастар сол ойынға құмар болады. Не себепті? Мысалға жаңа айтып жатырсыз, өзімнің жалақымның бір бөлігін
сол букмер конторға определен пайызын. Не себеп, мысалы, бұл 5-10 мыңды салып тастағанда құртқанан кейін, сіз бұл 5-10 мыңға неге үйге бір пайдалы нәрсе алмасқа? Неге депозитқа салмасқа? Депозитқа жинап салмасқа. Ол әрдайым мысалға... Отлай бермейді. Отлай бермейді ол мысалға. Ну, бұл 100%-ды гарантия бермейді мысалға жаңаға. Бұл ойынды женеді, болған жаңаға женгенен кейін белгілі бір ақша көбейіп, сізге ақша беріледі деп. Бұл күн сайын бұл жаңа ұта беретін нәрсе емес. Жаңаға ұтқаннан көрі бұл жаңа жеңіліс. Ұтылу жағы жеңіліс. Сонымен келісемін. Райым көрсе, тағы да сөзіңізбен, тағы да тікелей эфирде көрермендеріміз хабарласуда. Көрермендеріміз ойын тыңдап білейік, ары қаратай қызу әңгімемізді жалғастыратын боламыз. Сәлеметсіз бе? Тікелей эфирде тыңдап тұрмыз. Қандай ойыңыз, сұрағыңыз бар? Алло. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Айта беріңіз, тыңдап тұрмыз. Мына қалаларыңызды тыңдап отырмын. Негізі өзекті мәселе, мен осы мына қалаларыңызды тыңдап мен түсініп отырмын. Өзім Орал қаласынанмын, есім Ерлан. Мен жаңағы кино жөнінде, құмар ойын жөнінде естідім, бірақ енді өзім барып көрген жоқ. Негізі жастар деп айтады, көбіне жастар емес, жаңағы 38-45-те де бар. Үлкен аға буын өкілдері де бар, ол жасыратын шығар. Иә, балам негізі бір барған, сосын келіп соны сұрады. Мен енді оған түсіндіріп айттым, алдын ала бұндай ойынды ойнап керек емес деп, оған ұрысып айқайлап түсіндіріп, былай түсіндірдім осы ойынды. Жағы да мына жерде енді келіп отқан жастар жағы дұрыс жағын айтып отыр көбі. Кейбіреулер енді жағы не жалақымыздан бөліп барамыз дейді, енді ол дұрыс емес қателеу. Негізі бірінші осындай ойындарды, осындай букмерлік конторларды ашу үшін біздің мемлекет, елі акимат рұқсат бергенде алдын ала ойлану керек. Бәрекелді, ойыңызды түсінді, көп көп рахмет. Олай болса енді көрермендеріміз, барлығы да хабарласқан көрермендеріміз қарсы шығып жатыр. Жаңа ток шоуын басында айтып кеткен болатын, жаңа парламентте, сенат парламентінде бұл жалпы отырыста толықтай қаралған болатын. Сондықтан да осынау тақырып бойынша біздің Астанадағы тілшіміз арнайы бейнебаян дайындады сюжетімізді. Олай болса экранға назар аударайық. Елімізде ойын бизнесін реттеу соңғы жылдар қатаң қолға алынғаны мәлім. Қазір кез келген қалада казиноларды кездестіру мүмкін емес. Тек Қапшағай мен Бурабай өңірлерінде ғана казино бизнесіне мүмкіндік берілген. Алайда өзге қалаларды казинодан тазартқанымен ойын құмарлыққа баулитын неше түрлі автоматтар, тотализаторлар қойып, амалын тауып оңай жолмен ақша жасап жатқандар аз емес. Үкімет осы орайда букмекерлік кеңселердің жұмысына шүйлігіп отыр. Ойын бизнес туралы заң талаптарын бұзғандарға әкімшілік жауапкершілік күшейтілмек. Ойын бизнесін айналдырып отырғандарға ай сайынғы салық алымын арттыру ұсынылды. Букмерлік кеңсенің кассасынан 75 айлық есепсіз көрсеткіш 150 көрсеткішке дейін. Букмерлік кеңсенің электронды кассасынан 75 көрсеткіш 2000 көрсеткішке дейін. Тотализатор кассасынан 25 көрсеткіштен 150 көрсеткішке дейін. Тотализаторлардың электрондық кассасынан 125 көрсеткіштен 2000 есе көрсеткішке дейін ұлғайтылады. Бүгінде елімізде 2000 букмекерлік кеңсе болса, соның тек 700-і ғана заңды түрде ісін айналдырып отыр. Ал қалғаны салықтан қашып, заңсыз әрекет етуде, дейді министр. Мәдениет министрлігі букмекерлік кеңселердің тұрғын үйлерде орналасуына тыйым салып отыр. Олар жеке ғимаратта орналасуы тиіс делінген. Сенаторлардың пікірінше, бұл орайда ұсақ букмекерлер ұтылуы мүмкін. Ондай бөлек ғимаратқа салу кез келген букмекерлік кеңсенің қолынан қазір келмейді. Ол жаңа ірі букмекерлік кеңселер болуы мүмкін. Сондықтан осыған байланысты букмекерлік кеңселердің саны азаяды. Оның саны азайғаннан кейін оған біздің азаматтарымыздың баруы да азаяды. Солай ғой. Енді кез келген жерде мысалы қаланың шетінде болса оған көп адам бармауы мүмкін. Біз осы арқылы жаңағы ірі букмекерлік кеңселердің мүддесін көздемейміз ба деген. Ондай мәселе бар, бірақ енді екінші оқылым басын ол тағы да талқыланады ғой. Жаңа жобаға сай электронды казиноға тыйым салынбақ. Сондай ақ казиноларға қойылатын талапта ойын үстелінің ең төменгі саны кемінде 30, ойын автоматтары кемінде 60 болуы тиіс делінген. Жалпы депутаттар ойын құмарлыққа шектеу қоятын мұндай құжаттың қажеттілігін айтады. Себебі елімізде ойын құмарлар саны артып, қоғамға қауіп төндіріп отыр, деді сенатор Жабал Ерғалиев. Психолог мамандар да құмар ойындарға тәуелділік, есірткіге тәуелділік сияқты тез өршитін. Құмар ойынның жаманып отыр жас адамның бойына бір айдан жарты жылға дейін қаралықта тарап, әбден баурап алатынын айтып отыр. Сондықтан да ендігі арада біз бұл мәселені ұлттық деңгейге қасіретке айналдырып алуымызға жол бермеуіміз керек. Өйткені құмар ойынның жолын әбден түсіп кеткендер кей жағдайда өз өзіне қол жұмсауға, ұтылыс қарызын төлеу үшін отбасының, ата анасының дүние мүлкін сатуға, кейбір жағдайда қылмысты жолға барып та жүр.
Сенат заң жобасын бірінші оқылымда мақылдап, бас комитетке құжатты екінші оқылымға әзірлеуді тапсырды. Әсел Мәбілдина, Ғайынзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Бәрекелді, мінекі өздеріңіз естідіңіздер, халық қалаулыларда бұл мәселе бойынша қатты алаңдауда, және бұған тыйым салуды көздеп отыр. Осы орайда тағы да тікелей эфирде көрермендеріміз хабарласып отыр, қанекі ойын тыңдап көрелік, сонан ары қарай тақырыбын жалғастырамыз. Сәлеметсіз ба, тікелей эфирде тыңдап тұрмыз, айта беріңіз, қандай ойыңыз бар? Сәлеметсіздер ма? Айтай беріңіз, тыңдап тұрмыз, сәлеметсіз. Аха, сәлеметсіздер ма, мына деген, мына футболды жақсы көретін мақсат деген жігітке айтайын деген ойым. Айтай беріңіз, тыңдап отыр мақсат. Футболды жақсы көрем дейді, жақсы көріп қарайын, тыңдайын дейді да, мына келешек ұрпаққа соңындағы беріп отырған несі ма, үлгісі ма, мынау деген букмекерске барып футболды мен нетем дейді да, ставка қоям дейді. Лучше ол ставканың орнына неге ол үйірме ашпасқа футболдан? Жас балаларға, жас кішкентай бүлдіршіндерге неге үйірме ашпасқа? Пожалуйста, ИП ашта и үйірме жасаңыз. Мына екінші ойыншыға айтарым. Сіз деген айтасыз, бұл жабылмайды букмекерске. Жабылатын деген жабылмайды. Лотерейный ойындар жабылған екен, казинолар жабылған екен. Бұның өзі де жабылады бұл деген. Уақытша нәрсе. Бәрекелді, көп-көп рахмет, мінекей, шынымен де жан ашып, өзінің ойын білдіріп жатқан көрермендеріміздің қатары. Бұл тұрға да былай ғой. Егер де мына ИП ашсын деп жатыр да, үйірме спорттық ұйым. Мысалы, сол тұрғанда Европаларда, Италия және Ұлыбритания, Европаны қарағанда, оларда букмекерскерлік конторлар, олар сол футбольный команданы үлес қосады, олар өз қаражаттарын қосады, онда соның дамыту үшін. Яғни оларды өзінің ақшасын қаржыларын бөледі. Мысалы, Кена деп жатыр, Кенаға да қарсы шығып жатыр. Мысалы, кім сіз білесіз бе, білмейсіз бе, білмеймін. 2013 жылы осы Кена Россияда, Кена ойына ұйымдастырылды. Олимпийский ойындарын көмекшісі болды сонда. Яғни сол Кенадан түскен пайданы сол Сочида өткен олимпиадалар ойындарына қаржы бөлді олар мысалы. Жақсы, мен бұл тұрғысын айтам, жақсы сөзіңіз аузыңызда. Жалпы көрермендермен келсем, бұл мағынасында айтып жатырмыз. Бұл студияға келіп отырған жастар, жалпы сол ойынға ойнап жатырған жастардың атынан келіп отыр. Бұлар енді көпшілікке топырақ шашуға болмайды. Жаңадан еніп жатырған, осы ойнап жатырған жастарымызды алдын алуға мақсатымыз, оны табалауға болмайды. Сіздің ұсынып отырған ұсынысыңыз өте дұрыс, мысалы, спорт үйірмесін неге ашпасқа, басқа да, мысалы, пайдалы жастарымызға үйірме ашпасқа. Бұлар, мысалы, айтар едім, қасымызда жүрген бауырларымыз үгіт насихат емес, ол өздерінің атынан келіп отыр, дұрыс па? Яғни өзінің ойын білдіру мақсаты. Көрермендеріміз айтып отыр, мысалы, өзінің қаражаты, егер артық қаражаты болса, пайдалы істермен айналысыңыз. Жаңа жетім-жесірлерге беріңіз, жоқ басқа нәрсеге беріңіз, мысалы, оны депозитке салыңыз, өзіңіздің қолыңыздағы. Ал егер ол өзіңіздің құртып отырсаңыз, ол сізге, мысалы, тілсіз індет. Жаңа айтып отыр, депутаттар, жоғарыда ағаларымыз бекіткен дұрыс. Мен осы турасында тағы бір мәселе айтқым келеді. Жабылат тек қана ол тұрғын үйлердің ғимараттарында болмайды, бірақ басқа жерлерге болады. Бұл мысалы мәселені жартылай қарап отыр. Мен айтар едім, ол керісінше екінші бір поток бір адамдардың ағын алып келеді. Себебі қалай ол ауруға шалдыққан адам оның емі үшін оны іздейді. Дұрыс па? Мысалы, біз жауап тастаймыз, қалада жаңа барлық нәрсені жауап тастаймыз, бірақ қалада кейбір жерлерді ашық екенін білеміз. Барлығымыз оған барады. Оған мен айтам, мысалы, өзім сеніммен айталам, ол мүлдем жойылып кетілмейді. Себебі оған егер орын басатын басқа да бір айлақ табылады. Егер біздер бәрін жаппасақ, біздер ол қай жаңа айтып отыр. Мүмкіндік беріп отыр ол. Себебі неге мүмкіндік береді, ол үкіметке жаңа салық түседі. Салық, ол салық көп болғандықтан оған үкіметке пайда түседі. Онда біліп отыр, дұрыс. Мысалы, жастарға ол керісінше түсіндіру керек. Мысалы, ел ағалары басқа бір бағдарлама неге ойлап таппасқа. Мысалы, осы құмар ойыннан зардап шеккен, немесе құмар ойынмен айналысатын жалпы соны ойлап шығарып, мысалы, ашып отырған бизнесмендерге неге айтпасқа басында. Егер үкімет, мысалы, жергілікті үкімет болса, айтады, егер сіздің емені букмекер кеңсеңізден бір адам, бір тұрғын зардап шексе,
немесе бір өлімге әкеліп соқса, немесе жаңа отбасылық жағдайына әкеліп соқса, сіз міндетті түрде қылмыстық немесе административный әкімшілік жаза тартасыз. Яғни бұл жерде заңда қатаңдату керек, нақты түрде. Дегенменде бұны мысалға бес қабат үйлері, тұрғын үйлердің астында букмек кеңселерді ашуға тыйым салынғанымен басқа жерде ашқан өзінде де одан ешқандай пайда болмайды дегіңіз келіп отыр. Яғни дегенменде ол мысалға қаланың шетінде орналасса да адам баласы ауырғандықтан сол аурудан құтылу мақсатында соған қайға жерге барады дегенменде. Ойыңыз солай болды ғой? Мен жаңағы сұраққа жауап беріп кетейін. Неге үйірме ашпасқа дейді да? Біз ойымыз, мысалы біз кешкі уақытта, мысалы ауладағы балдармен, яғни орысша айтқанда дордағы балдармен өзіміз кешке футбол ойнайтынбыз, иә? Футбол ойнаймыз. Солай істейміз, өзімізден кіші балдармен бірге ойнаймыз, өзімізден үлкен балдармен бірге ойнаймыз. Яғни біз қалай мен айтпаймын, күні түн бойы букмекерский центрда отырамын деп. Мен мысалы футболды болатын уақытта ғана барам, сол уақытта өзіме керек нәрсе пайданы табам. Мен былай құмар ойынға беріліп, соншама андай үйдегі ақшаны ұрлап, немесе маған берген ақшаны тігіп емес, мен өзім артық қалған ақшаны сөйтіп жинап, немесе арнайы бір ойын болатын уақытқа дайындалып, сөйтіп ақша не істеймін, яғни ақша жасаймын. Бұл қазіргі заманға байланысты ғой, заман ағымына ілесіп жүру керек. Мысалға сен қазір қалай ақшасыз, қалтаңда ақшасыз, мына жерде жүре алмайсыз, шыны керек та. Сосын жаңағы Райымбек бауырымыз сіздің сұрағыңызға жауап берейін де, бәрін жауы керек деп жатыр, бәрін жапқанмен ол қалай, бұл сұрақтың шешімі болмайды. Біз қайда кетеміз? Иә, мысалы біз не істейміз, біз жұмысымыз жоқ, қалып қоямыз деген сияқты. Әңгіме одан емес қой, мысалға деген, немесе барлық жастарға жұмыс тауып берсін. Жұмыс жасасын, өз еңбектерін істесін. Мақсат мырза, ойыңыз түсіндік. Өкінішке орай біздің уақытымыз өте шектеулі. Тағы да соңғы көрерменіміздің қоңырауын тыңдап қарайық. Сынар атай, сәлеметсіз бе? Айта беріңіз. Мынау келіп отырған хабарды күтіп отырмын, тыңдап отырмын. Сіздерге сұрақтарыңыз да қойылған тақырыпқа да өте жақсы бүгінгі күннің мәселесі деп ойлаймын жастардың да. Үлкен кісілердің ата ана ретінде біздің де балаларымыз бар, футболмен айналысады, футбол ойнайды, спорттармен. Түгел жабу деген сөз ол да керек емес нәрсе. Бұны жартылай 50-50 деп айтып қолдауға болады, 50-50 деп. Балдардың да ішімдікке, темекіге әуесі болмауы үшін букмекерский конторлардың да тәртіпке келтіріп бір жүйеге қосу керек те, мемлекет тарапынан оған қолдап отырған контроль де болу керек, қарап отыратын балдар. Бәрекелді, рахмет аға, ойыңыз түсіндік. Бұл тұрғыда Райымбек мырза, мен жалпы осы кішігірім айтып кетейін, жаңа сіз айтып отырсыз, жаппау керек бұл кішкене тәртіп нетіп, жастарды жаңа ішімдіктен неден сақтау. Аға, бұл турасында жалпы букмекер контор дегеніміз ол жастардың бос уақытын өлтіретін орын. Ол тек қана жастар емес, ол кезде 35-40-50-ге келген ағаларымыз бар, ішімдік ішіп келетін ағаларымыз бар оның ішінде. Жаңа осыған дейін ақшасынан ұтылып, жүйке жүйесі тозып, жаңа соның ішінде соңғы мүмкіндік шарасы жоқ әрең жүрген балдар бар. Ол кезде ешқандай тәлім тәрбие береді деп ойламаймын мен. Керісінше жапсақ, сол жапқаннан кейін басқа бірдеңе ашса қалай болады? Мысалы сол жастарды иә букмекерлік кеңсенің орнына мысалға ішімдіктен немесе нашақорлықтан жол жою үшін жоқ. Жаңа мына ағамыздың айтып отқан, мысалы мен келісемін, иә, ол бір жерде да, мысалы бір жерде ішіп немесе жаңағы темекі тартып немесе нашақорлыққа алып жүріп букмекерлікке ақша тапқан, иә, ол деген жақсы білетін затын пайдаланып көрсе. Соңғы құрметті көрермендер, құрметті студенттер, біздің уақытымыз шектеулі қалды, сондықтан да соңғы сөзіміз ержан мырзасыз, аяқтаңыз, содан кейін барып қазір талқыланып жатқан тақырып тек қана талқылану үшін емес, бұл ғибрат болу үшін, кейінгі ұрпаққа жаңағыдай тәлім тәрбие болу үшін ұйымдастырылып жатыр деп ойлаймын. Сол себепті айтамын, қазақ дана ғой, жаңа босқа айтпаған шығар, доп ойнаған тозар, асық ойнаған азар деп. Жаңағы бауырымыз доп ойнаудан басталды да, бұл футболға деген қызығушылық, содан кейін футболға тігу. Содан кейін әлгі Мәйда сүресінің 90-шы аят дедім, содан кейін 91-ші аятында осы құмар ойынның салдарына тоқталады Аллах тағала. Сонда салдарын айтқан кезде Аллах, бұдан тыйылыңдар және шайтан сендерді осы құмар ойынына салу арқылы дұшпандық салып және Аллахтың заңдарынан, яғни зікір Құраннан алыстатып және намаздан алыстатуды мақсат етіп тұр дейді. Неге біз жаңағы бос уақытымызды мешітке барып ғибратты әңгіме тыңдаумен өткізбейміз одан да? Бәрекелді, көп рахмет. Құрметті көрермендер, құрметті студия қонақтары, өкінішке орай бүгінгі біздің ток шоуымыздың уақыты да таяп қалды. Жалпы біздің мақсатымыз жастарымызға, біздің қала тұрғындарымызға дұрыс тәрбие беру, оларды дұрыс жолға түсіруге насихаттау. Жалпы көпшіліктің құмар ойын бірудің қолындағы
табыс көз екендігін түсінгеніңіз абзал. Жалпы қазақта сөз бар, еңбекпен келген нан тәтті дейді. Сондықтан да өзіміздің маңдай терімізді төгіп, сондай табыс көзін көретін жұмыс жасау керектігін сіздердің назарларыңыз саламыз. Ең басы осындай құмар ойындарға бара алдында дұрыстап ойланыңыз. Бұдан сіз пайда табасыз ба, әлде зардап табасыз ба? Сіздермен бірге болған «Біз болмасақ, кім болмақ» ток-шоу және мен Ерша Жаскелеңұлы келесі кездескенше күн нұрлы болсын ағайын.